Форб журналына жарияланатын қазақ миллиардерлерінің тізімі жуырда жаңа есімдермен толығы мүмкін. Өтемұратов, Құлыбаев, Ибрагимов пен Субханбердиндердің қатарына кімдердің қосылатынын елімізде 1 қыркүйектен басталған мүлікті жария ету науқаны аяқталғаннан кейін білетін боламыз. Капиталға рақымшылық жасалған 2 айдың ішінде офшорлық аймақтар арқылы шетел асып кеткен қанша қаржы ел оралды. Бұл жайында халықтық капитал айдарының жүргізушісі Жанар Жолтаевадан сұрап көрейік. Рахмет, Аида. Расында да қалталылар қырас кеткен қазақ капиталын біртіндеп елімізге қайтарып жатыр. Бүгінгі күннің өзінде көлеңкелі экономикада жүрген қаржысын заңдастыруға сыққан долларлық 7 миллионердің бар екендігі анықталған. Есімдері құпия сақталып отырған бұл азаматтар банкшоттарына 1,5 миллиард теңгесін аударған екен. Жалпы мүлікті жария ету науқаны ойдағыдай өтсе, 12 миллиард доллар шамасындағы қаржыны айналымға енгізу көзделіп отыр. Армағайын, эфирде халықтық капитал. 1 қыркүйектен бастап, мемлекет қомақты қаржыны қалтасына басып, байып отырған ағайынды астарының адалдығын ойлауға шақырды. Салықтан қашып, офшорлы аймақтар арқылы шетелге шығарған капиталын кері қайтаруға үндеді. Есесіне мал-мүлкіңді қандай жолмен таптың деп, қаржы қайтарушыға сұрау салынбайды. Қудаланып, қылмыстық және әкімшілік жауапкершілікке тартылмайды. Тасадағы қаржыны экономикамызға тиімді пайдаланудың бірнеше тетіктері қарастырылып қойған. Алғашқысы заңдастырылған ақшаны екінші деңгейлі банктерге өткізу. Қаржы институттары оны қалауынша пайдаланып 5 жылдан кейін сыйақысымен қосып қайтарып береді. Екінші әдіс ірі көлемдегі капиталға мемлекеттік бағалы қағаздармен халықтық IPO бағдарламасының акцияларын сатып алу. Сонымен қатар жария етілген қаражатқа жекешелендірудің екінші толқынына қатысатын нысандарды да алуға рұқсат етілді. Атап айтсақ, бұл мемлекет иелігіндегі 900-ге тарта ұйым, оның 34-і республикалық, қалғаны коммуналдық меншік пен әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация нысандары. Холдингтер мен ұлттық компаниялар құрамына кіретін 337 активте жекеге өтпек. Оның ішінде Самұрық Қазына қорының, Бәйтерек холдингінің, Қазагро, Парасат, Зерде мен әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияларының активтері өткізіледі. Әр азамат өзінің тәуекелге белбайына қарай және өзінің қандай табыс күтуіне қарай әртүрлі құралдарға қазір назар аударып жатыр азаматтар. Енді былай қарасақ, мемлекеттік құнды қағаздар олар ең тәуекел деңгейі сақ азаматтарға сәйкес. Бірақ олардың табысы да шектеулі. Ұлттық банктің соңғы деректері бойынша капиталға рақымшылық жасалған алғашқы 2 айдың ішінде банктерге жалпы көлемі 1 миллиард 714 миллион теңге заңдастырылған қаражат түскен екен. Өз қаржысын 5 жыл мерзім банкте ұстағысы келмеген бірнеше адам ақшасын қаржы институтынан қайта шығарып алуға асыққан екен. Алайда ортақ талапқа бағынғысы келмеген мұндай азаматтар үшін өзге ереже қарастырылған. Жиған терген банкшотынан дереу шешіп алуға қамданғандар қаржысының 10% ғалымын бюджетке төлеп, қалғанына қалауынша елге етуге құқылы. Дәл осында қалталы азаматтардың операцияларынан бюджет бері 37 миллион теңгеге толыққан. Возврат депозитов гарантирован системой гарантирования вкладов. Депозиттердің қайтарымы салымдарды кепілдендіру жүйесімен кепілдендірілген. Инвестор қаржысын банк депозиттеріне аудару арқылы міндетті түрде белгіленген сомаға сай табыс алады. Құнды қағаздар сынды қалған инвестициялық құралдар бойынша табыс кепілдендірілмейді. Яғни олардың бағасы өссе пайдасы жоғары, ал керісінше құны құлдыраса инвестор құралақан қалуы мүмкін. Дүниежүзілік банктің есептеуінше 2012 жылы Қазақстандағы көлеңкелі экономиканың үлесі жалпы ішкі өнімнің 19%-на жуықтаған екен. Бұл шамамен 40 миллиард евро. Ел қазынасына құйылмай, мемлекет бақылауымен есебінен тыс қырасып кеткен бұл қаржыны қазақ экономикасына қайтару үшін әлі талай қаржы амнистиясы қажет ұқсайды. Күре жолмен жүйткі жүргізушілердің жүйкесін ғана емес, енді қалтасында жұқартатын болды. 2022 жылға қарай еліміздегі 7,5 мың шақырым жол ақылы болмақ. Бұл мемлекет бюджетіне жылына 220 миллион доллар пайда әкелетсеп есептеліп отыр. Жолдың әр шақырымы жеңіл көліктер үшін 1 теңге, ал жүк көліктер үшін 20 теңгеге жуықтауы мүмкін. Бұл ақша жаңа жолдардың ақысын ақтап қана қоймай, ойдым-ойдым болған жолдарды жамап жасқауға жұмсалмақ.
Ал әлемдегі ең қымбат күре жол Сочи қаласында төселген екен. Ұзындығы 48 шақырым жолдың 1 километріне 26 миллион доллар жұмсалыпты. Эсквайр басылымы аталмыш жолға кеткен құрылыс материалдары асфальт, тас пен бетон емес қара уылдырық болса, биіктігі 1,1 сантиметр. Фуагра болса 21,9 сантиметр. Үлбір тон болса 4,7 сантиметр. Луи Витон қолсөмкелері болса 9 сантиметр. Хеннесси ішімдігі болса 13,85 сантиметр. Ал 100 долларлық купюралар болса 0,28 сантиметр болар еді деп әзілдеп жазған екен.